Әлемдік геосаяси картада Орталық Азия аймағының орны ерекше. Бұл батыс пен шығыс әлемін байланыстырып тұрған аймақтың даму бағдары қандай болады? Қазақстан стратегиялық даму орталығының сарапшылары аймақтың дамуына әсер ететін 10 негізгі оқиғаға шолу жасады. Ең бірінші, Орталық Азияда демографиялық өсім деңгейі ұлғаяды дейді сарапшылар. 25 жыл бұрын өңірде 51 миллион халық тұрса, бұл көрсеткіш 70 миллионнан асуы мүмкін. Сонымен бірге Астанада болатын халықаралық экспо көрмесі, Алматыдағы бүкіл әлемдік универсиада, Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті бар. Бұған қоса Қытай мен Ресейдегі ішкі саяси реформалардың жүзеге асуы, Түркиядағы мемлекеттік биліктегі модернизация мен Ирандағы президент сайлауы аймақтағы саяси экономикалық дамуға әсер етпей қоймайды дейді отандық саясаттанушылар. Биыл мысалға біздердің шолуға енгізіп отырған тағы бір жаңа көрсеткіш Орталық Азия аймағында хал тұрғындардың 50% кем дегенде интернетке және әлеуметтік желілерге кеңірек қолданатын болады. Бұл да жаңа шынайылықты қалыптастыратын болады. Бұл жағдаймен де жергілікті үкіметтер, биліктер, Орталық Азия республикаларының үкіметтері қалай болғанда да өздерінің саясаттарында ескеру керек болады.